Сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Ерасыл. Ой, кетті ғой. Бүгін біз осы жерде выживание түсіреміз. Е, қумашы. Выживание түсіреміз ютубтан. Осы жерде түсіреміз выживание. Осы мен сіздерге осының бірінші бөлімін түсірем. Егер екінші бөлім түссе, екінші бөлім тегін, ал үшінші бөлім 5 лайк, ал одан кейінгі төртінші бөлім не 10 лайк болып келеді. Бүгін не ашылатын шығар, күтейік. Бұны 15 минуттан түсіремін ға. Айдана, тыныш. Сәлем, достар. Мен Ерасылдан әні туған інісімін. Ә, туған емес, туысымын ғой. Е, қойшы. Бұл тыныш отырмайды дейді. Кеттік, бастаймыз, достар. Мен манадан бері бұны істеп жатырмын, манадан бері не істемей түсінбей жатыр ғой. Не керек бізге? Отыр, давай. Е, тоқтасайшы, ба? Мен видео түсіріп жатырмын. Не, мынау Расул. Олар тыныш отырмайды. Қойыңдаршы. Тыныш отырыңдаршы. Тіпке не болады, иә, достар? Білесіздер ғой. Барып болмай қалады. Осылардың есінде болады. Қазір нормально. Күштеп қазып алайық. Күштеп. Достар, өтініш. Мені добавить етіп алыңыздаршы. Мен жалғыз ойнаудан жалықтым. Компьютермен ойнаймын жақында. Достар, лайк басыңыздар, сондықтан. Тыныш болыңдаршы. Кешіріңіздер, ананың дауысы естіліп жатса, иә? Ол вот дауыс сөйлей береді. Сөйлей берсін, ал, ал, ал деп отыра береді. Яу. Мадияр, қойшы ана Расул. Мен қанша інім бар? Мен қанша інім бар? Расул бар, інім. Одан кейін Ерсұлтан бар, одан кейін Мадияр бар, одан кейін Мадина бар, одан кейін Айдана бар. Қанша? Алтау, иә? Кай, мен де ертең құдай қаласа, ертең соткімде, папа соткімен енді андағын алып, мен де не лайк түсіремін, 10 лайк. 15 минуттан түсіремін ғой. Не түсіремін, сол қарайсыздар ғой, аха. Но мен ағам сол камера түсіру, ана видео түсіруді істеп береді, сосын мен видео түсіре аламын ғой. Достар, лайк басып отырыңыздар. Бүгін біз келесі бөлімде не істейтінімізді айтыңыздар. Және мен Блокстрайктан не эфирде түсіретін шығармын. Менімен бірге болыңыздар. Достар, әсіресе Ерасыл мен Ерсұлтан екеумізбен. Және айтарым, менің бір досым бар еді, Жанар деген, сол ютубқа келейін деп жатыр, ол да Жанардан. Бірақ жазда келемін дейді ғой. Бірақ мен де жазда келемін, сол жаздың ортасында келемін. Үшеумізге, не, үшеуміз бірге ойнаймыз. Сіздер де лайк басыңыздар. Ол да не істейді, ол да Майнкрафт түсіреді менімен, және оны менің достарым бар, олар да түсіреді, сосын бірігіп көп адам болып түсіреміз. Иә, әсіресе ішінде мен де бармын. Сосын, достар, лайк басып отырыңыздар міндетті түрде. Мен де Достар, біз жалғыз қалдырмаңыздаршы. Біз адам жиналса, біраз уақыт кетеді. Біз Және каналға подписаться етіңіздер. Одан да жақсы болады. Осы ағаш жетеді. Бүгін жаңа жылмен бір бүгін бір 9 май, күшті әдемі мереке ғой, ат жарыс болып жатыр. Ат жарысқа кетті ағалар. Енді Сол енді мен мына мейрамда біз мына не анда видео түсірейік деп едік. Выживание. Демалыста және Иә, демалыста да көрсетіп басқа демалыста выживание күшті аламыз болады. дейміз. Как Иә. раз. Тағы бір 25 майда үшінші үш ай демалысқа шыққанда бір выживание түсеміз. Бұл жерде адам былай болады. Енді ішінде мен де жүремін ғой сөйлесіп енді. Біз өте бір үлкен үй істеп, ағаш істеп жүреміз, ағашты не шабамыз. Өзі өткізіп алмаңыздар. Келесі жолы бұдан әдемірек түсіреміз. Достар, лайк басыңыздар, уже 5 минут болып қапты. 5 минут емес, 6 минут болып қапты дегенім ғой. 6 ғой. Ай, 5. Шаршап кеттік осы. Бір ана выживание деген. Е, адамыз ғой енді ойын алдынан. Ана ойын қойып кетеді да қатып қалады. Сосын выживание түспей қалып қайтадан бастау керек. Жаңа мына қатып қалып енді түсіре алмай қалып қайтадан түсіріп отыр енді. Иә, жаңа істейді. Түспей қалды. Түсінемін деген сол кезде. Түспей қалғасын енді. Ya кешіріңіздер, ренжімеңіздер. Келесі жолы бұдан әдемі қылып істеп шығамыз. Ойлаймын. Бірақ біз жалығып кеттік. Неге деймін ба? Өйткені біз күнде выживание түсіреміз, шаршадық. Оның бұны лайк басыңыз, міндетті түрде лайк басыңыздар. Бізбен Каналға бірге тіркеліп кетіңіздер. Иә. Бізбен бірге жүріңіздерге болады. Соны айтып қояйын деген ғой. Кейде біз кішкене выживание түсіре алмай қаламыз кейде. Бірақ өз басымыз түсіреміз. Басқаларға қарамаймыз. Басқалар ойнамаса, өзіміз жүре береміз де, ойнай береміз. Міндетті түрде лайк басыңыздар. Бұл енді 15 минуттан ғой. Келесі жолы біз Көп сөйлемей, көп сөйлесе ренжімеңіздер, достар. Келесі жолы біз Көп сөйлейді. 45 минутта түсіреміз. Еба, лава, сразу лава. Достар, сіздер үшін әне лава. Көрдіңіздер ғой. Лава түсті. Еба, ана жерді қазалмай шығамыз. Жай Достар, мына жерін тасырақ кетейік. Біз бар ғой. Достар, кешіріңіздер. Біз андай бір балалар жылап жатыр, балалар құлап түсіріп жылайды ғой енді. Bir мынандай бір Түсінесіздер. Қазақта бір мынандай мақал бар ғой. Жетіге келгенше жерден таяқ жейді. Одан кейін ұра беріңіздер деген бір мақал бар ғой. Сол мақал ғой енді. Қазақтың мақалы сол ғой. Беніңе хорошо. Ой, ёпа, ну лава сюда. Кәдімгі көп келеді бәсе. Битва хорошо. Ёба, не істеп қойдың? Ема. Винта хорошо, винта хорошо. Бастарың бітті, мойнында қиып өтеді мына şey. Давай кеттік. Ойнаймыз, окей? Демалыста ғой. И осы 45 минутта түсіреміз. Келесі жолы 100 минут сондай. Иә, қумандаш, мен 15 минуттан түсіре беремін әр күн сайын. Әйтсе не бар ғой, мен алда сол 30 минуттан түсіре аламын жай. Түн алшы, анау баланы жылап жатыр ғой. Ағасын өссін ба? Бірақ бұл кейде Десе 15 өзім де ағасымын ғой. 5 минутта түсіру кейде. Бір, Мен де сотканы қостым. Қазір мен Ерасылдың қасына барамын. Сәлем, достар. Мен қасында келатырмын. Ерасыл әне жүр екен, әне. Ағаштың арасында жүр. Жаққандашы. Сындырма, точно кішкене. Ауырасыңдар ма? Ерасыл қайда кетті? Мен жоғалып кеттім. Ебать, өшіріп қойды. Байқамадым, мен осы кеттім. Достар, кешіріңіздер, өшіріп қойдым. Екі. Ананы ұрды. Мә, мә. Үстімізде мынау екі бала столды құлатты. Олар Еба, басын істей ме? Басын істей ме? Басын істей ме? Мына лаваның несімен істейікші онда жарығымен. Ай, епаша, кетір. Кет, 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 кет. Және қазір мен жерде жоқ, иә? Давай, давай, давай. Бастан істеймін сендерді, істемеймін. Кешіріңіздер. Қазір аяқтаймыз, достар. Кешіріңіздер. Өте бүгін видео дұрыс болмады. Иә. Кешіріңіздер. Шаршап кеттік. Соған қарамастан. Ұйқымыз келіп отыр. Сағат ерте тұрамыз деп Тоқтасайшы. Тоқтасайшы. Достар, бұл видеодан кейін келесі бөлім тегін. Үшінші бөлім. Біз енді екінші бөлім тегін, үшінші бөлім тегін. Ертең түсіреміз, достар, ертең түсіреміз, ертең түсіреміз. Екінші бөлімді, достар. Достар, 3 видеода тегін түсіреміз. Екеуін. 2, 3, 4. Машина. Бұл білмейді өте Майнкрафт ойнауды. Екі рет тегін өйткені үшінші күні, үшінші істесе уже бір макро шығып кетуі мүмкін. Сондықтан кешіріңіздер. Достар, кешіріңіздер, мынау выживание енді бітуге шақ қалды. Кішкене 4 минут күтейік, достар. Иә, 4 минуттан кейін енді бітеді. Ал екінші бөлімін ерте түсіреміз. Дайын болыңыздар. Міндетті түрде лайк басыңыздар. Епаша, қайда қойып қойдым? Еба. Оттан кетіп жатыр, айтшы. Мен болды міне. Жөн кетіп қалыпты. Давайте, достар, лайк қойып қойсаңыздар. Видео шықсын десеңіздер. Міне, алма жеп жатыр. Ебанды бұзым. Күшті жасап қойғансың ғой. Басын істеме. Тоқташы. Сен жынма емес. Ай, Нұрасы тыныш отыратын еді. Сен жынма иесің, ей. Осы бар ғой. Кеті епаша бұзасың сен видеоны бар ғой. Кешіріңіз, амандасқа. Кеті епаша. Мен не важно, хорошо. Лайк басыңыздар, өтінемін. Мұнда не бар өзі? Мен рәсілмін. Алмас тоқпан. Кешіріңіздер, түсті. Мен рәсілмін. Осындай. Бұның басы істемейді кішкене, достар, кешіріңіздер. Неге мен ғой Сұлтан. Бітік достар салып жатырмын да. Расыл досы былай ғой. Мыналар видеоны бұзып тұр. Енді тым жоқ қой, неге аштым мен онда? Блогым жоқ. Бар ей. Еске тартып жүр түсі. Достар, дәл қазір мен видеоны аяқтаймын. Келесі бөлімде мен таптай үй салып қоямын. Күтіңіздер, ертеңге дейін саламын. Сіздер үшін салуға дайынмын, достар. Мен де дайынмын. Барлығын істейміз. Және сау болыңыздар. Достар, лайк басып отырыңыздар, сонда да тегін болса да. Және сіздерге до свидания тілеймін.